Ауылыма кітап атаумен қайырымдылық акциясы басталды. Шара мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың ауылдық жерлердегі мектеп оқушыларының сауаттылығын арттыру және оқу мәдениетін дәріптеу тапсырмасының аясында қолға алынды. Енді бөлінген кітаптарды тарату, шағын елді мекендерге жеткізу жұмыстары жүргізілмек. Қазақстан Республикасы Қорғаныс министрлігі тарапынан өскелең ұрпақтың жоғары азаматтық және рухани адамгершілік бағдарларын қалыптастыру мақсатында Ауылыма кітап республикалық акциясының аясында кітаптар бөлінді. Осы Қорғаныс министрлігі тарапынан бөлінген кітаптарды Ақтөбе облысының ауылдық жерлеріне, кітапханаларына, мектептеріне ұсыну іс-шарасы жүргізіліп жатыр бүгін. Іс-шараға Ақтөбе облыстық білім басқармасының қызметкерлері және жастарбас қозғалысының мүшелері, мектеп оқушылары және әскери бөлімнің сарбаздары қатысуда. Ауылыма кітап атты іс-шарада жиналып отқанымызға қуаныштымыз. Бізді шақырып, кітап ұсынып, құрмет тұтып отқан Қорғаныс министрлігінің өкілдеріне және бас қолбасшыға Ақтөбе облысы жас сарбаз әскери патриоттық қозғалысының клубтарынан шын алғысымызды білдіреміз. Алдағы уақытта осындай жиындарда жиналамыз деген үміттеміз.